О, ішіп алдым. Так, мынаны да ішіп. Оны тоқта, бұл су түгемей жатыр ма? Бәріңе сәлем, достар. Менің атым Еркебұлан және бұл менің жаңа видеом. Е, мына кім мынау? Е, Темір, сен ба? Иә. Ә, атың бар ма, не? Мен сенің ауылыңа көшіп келуді, көшіп келейін дедім. Е, мен ауылыма көшіп келейін десің ба? Е, Қанша? Сен ба? Е, мәлім Алмас. Саған Қанша изумруд? Изумруд, бұл жерде бәрі изумруд емес енді ойынша. Міне, мына кузницамыз бар, как раз мына адам сатайын деп жатыр. Қанша? Е, сатасың ба? Иә, сатам ба, сатам. Ә, кетіп қалды, көрдің бе? Бопты, изумрудты маған бер. Ана кетіп қалды, өзім беріп жіберемін, маған бер. Қанша? Маған бер. 34 бола ма? Жоқ, 32. 32 изумруд. Мен сенен музыка шығып жатыр. Зор музыка екен бірақ да. Бопты да, изумрудты бер. Зачасын қайтарасың өзің. Маған бопты, сдачасын өзім қайтарамын. 32 изумруд. Мен баймын ғой. Баймыш. Аттағаннан кейін бай болдым де. Сол қанша аттарым бар еді ғой, сатып жібердім ғой. Сатып жібердіңш да. Біреумен қалдым. Қансың өзі? Да. Мақта бар ма атты қамауға? Атты қамауға еш бәле жоқ бізде. Сенде проводок бар ма, анау жіп? Қанатың өзі? Мына жақта қашып кетті. Өле. Қазір. Сен атты сатпағансың ғой, аттарың сенен қашып кеткен ғой. Ана сатып жіберген біреулерге, олардан қашып кеткен. Сатып жібергенсің сен, серьезно? Оп, давай осы Қымбат. Кузница ән тұр, ана аттың таптым. Е, ана, оп, давай. Осы кузница сатылды. Сенің үйің өзің үйіңдей тұра бер. Міне, ішінде не анау, қойыңдаршы, мен де білмеген ғой мына нәрселер бар екен. Давай. Қазір. Ертең көрісеміз. Атын ұстап. Давай, давай, ұста атың шетіңе атың. Ой, менде картина қаяқтан жүр? Кім есікті тақылдатады? Е, Темір, сен ба? Иә. Ә, кеше үй не болды? Ай, жақсы. Қымбат емес та. Е, қаяқтан оны бұл үйде компот тұрған ғой. Атыңды байлап қойыпсың ғой, базар жоқ. Неге есікті железный есік қылып қойдың? Е, ішіне сейфке нәрсе қойғаннан. Сенде сейф бар, міне. Иә, мына печка, о, мына нормально. Сандығыңда не бар? Сандықта вообще еш бәле жоқ екен. О, мына ноутбук. Базар жоқ, базар жоқ. Неге мына жер тақылдап жатыр? Асты как будто босқа ұқсап. Е, ремонттауым керек. Да, мен бұзып көрейін. Иә, кейін ремонттаудан кейін. Жарайды. Міне, бопты енді, бопты, мен кеттім, жұмысыма барайын. Достар, ол че-то подозрительно сөйлеп жатыр ғой. Полдың астында қалай? Ауа болуы мүмкін, бірақ мен көргенімде жоқ еді ғой еш бәле. Так, мына мен ол өзінің үйінде еш нәрсе жасырып жатқан жоқ. Қазір шыншы терезеден көрейінші. Неме звуктар келіп жатыр? Менің алмаздарым. Қандай алмаз деп тұр анау? Менің изумрудтарым. Ай, көрінбей жатыр. Жарайды, кеткенше күтейінші. Так, кетіп жатыр ма? Строительный магазинге барып нәрселер, құрылыстың нәрселерін нәрселер. Так, кетіп жатыр ма? Кетіп жатыр, кетіп жатыр. Міне, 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 міне. Так, мынау кетіп жатыр. Қан кетіп жатыр ма? Көрейінші. Ойбай! Е, қалай? Еркебұлан. Не? Жақын жерде строительный магазин жоқ па еді? Иә, ана жақта, ана жақта бар. Мына жақта ма? Иә. Мына жақта атпен барып көрейін, үйіме қарайлап тұр. Бопты. Так, бұл кетіп жатқанда бізде шанс бар. Кетіп қалса, жарай. О, ата, үзіп кетті ғой. Тыныш. Так, кетіп қалды ма анау? Иә, кетіп қалды. Қан, үйін тексеріп көрейінші оның. Так, міне, ноутбук, сандықты көрейінші. Е, мына бір стак алмаз қақтан жүр. Бұда вообще алмаз жоқ еді ғой ана мен көргенімде. Мына шум не болған екен, көрейікші, қан. Бұзып. О, ата, мынау не, шалкер бокс па? Жоқ, бұда ешбәле жоқ. Мынада не бар? Жоқ, бұда еш нәрсе жоқ. Бұған не керек бар? Пустой екен. Ё-моё, ма! Не мына ақша? Ё-моё, мынаны көрейінші. Жоқ, бұлар ашылмайды екен. Коды бар екен. Жоқ, мына пустой. Ё, мынада ям ақша бар. Мына келгеннен кейін сұрау керек, мынау ұрлап жүрген жоқ па біреуден? Қазір шығып кетейінші мен. Иә, мына так, қазір мынаны бүйтеміз де шығып кетеміз. Мынаны үстеміз де, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтіп қойып қоямыз да, мына тесікті қалдырып кетеміз де құрсын. Қазір келсін, не қылып жатыр анау, магазинге барып келіп жатыр ма екен? Звондайыншы. Ай, телефоным жоқ қой, айтпақшы менің. Есін ана қалада қалып кеткен. Мә, келіп жатыр ма? Қаным жоқ қой. Келіп жатыр өзі. Құрылыстың нәрселерін алып келдім. Темір, мына алмаздар кімдікі, сенікі ма? Иә, менікі ғой, аттарым сатқан. Қой. Иә. Аттарын не қылған? Сатқаным. Атқанын сатқаным ба? Сен үйіңде осыншама алмаз қаяқтан жүр? Қара, бәкеш, сен көргеннен, типа. Міне. Осынша алмаз жоқ еді ғой бағана мен келгенімде. Қаяқтан алдың? Мен білмеймін, жердің астында тұр екен. Қалай жердің астында? Жердің астында. Қазір тоқтап тұр. Сен келген ғой айтпақшы мен. Сығылып қалдым, Темір. Қашып кеттің, а? Осы мына шалкер бокстар қаяқтан келді? Шалкер бокстардан алдым ғой бағана өзім. Қалай жоқ еді ғой мен көргенімде? Міне, мына осын, мына ал, мына блоктарды қаяқтан алдың сен? Міне, мына алма, мына золотой блоктарды, алтын блоктарды қаяқтан алдың? Міне, мына блоктарды. Өзі шөптірек, енді компоттар кетеді. Компот, жоқ, компот. Компот тұрған үйде мүмкін емес, бұл? Ой. Точно білмейсің ба? Түсінбей қалдым. Полицияға атак, мен полицияға звондаған едім ғой, сен ұры екен деп. Мәл, қазір қайтадан звондайыншы. Мен телефоным жоқ, қайтып звондаған. Ая, ноутбуктан звондаған едім ғой. Ноутбуктан. Мен өзім де түсінбей қалдым ғой. Сундукта тұрғандарым өзімде еді. Сөйт. Так. Жарайды онда. Давай, күн батты ма? Иә, күн батыпты. Жарайды, достар, осымен видеом аяқталды. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңдар және подписаться қылып, Темурдың да каналына кіріп кетіңдер. Ол да канал ашқан, Free Fire'дан түсіріп жатыр. Подписаться қыламыз Темурға да. Бір нәрсе деп кетейін. Сен мына сенбей, мына компоттікі болса келгеннен кейін алады, қазір сен лавада жанып кетсін. Қой құрсын. Менікі еді ғой. Алдамай, сен атың осынша қымбат тұрмайды. Мен қырғын атым бар еді ғой. Сен қырғын атыңды мен сойып жеп қойғанмын ғой деймін, а? Мен сойып жемегенмін айтпақшы. Жарайды, достар, осымен видеом аяқталды.